азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы жасаған талдауға сәйкес елімізде 2016 жылы 37 миллион мемлекеттік қызмет көрсетілген екен оның ішінде 23 үш миллионнан астамы немесе 65 электронды анықтама ретінде берілген ең көп мемлекеттік қызметтер 5 анықтамаға тиесілі болып отыр атап айтқанда олар мекен жай анықтамасы 15 миллион, миллион жыл жылжымайтын мүліктің жоқтығы туралы 2016 миллион тіркелген құқықтар туралы миллион есептеулер жайында 2 миллион сондай ақ сотталмағандығы туралы оннан төрт миллион анықтама қамтылған бұл ретте жыл соңына дейін электрондық үкіметтің веб порталында үшінші мен жеке мәліметтерді алудың арнайы тетігі іске асырылады өз кезегінде банктерге басқа да қаржылық ұйымдарға смс ескерту арқылы азаматтың рұқсатын алу міндеті талап етілмек сонымен қатар цифрлық қазақстан жобалары бойынша мүдделі мемлекеттік органдар ақпараттық жүйелердің интеграциясы бойынша шаралар жүзеге асырылады бұл шаралар азаматта тұрақты түрде тапсырыс беретін құжаттар тізімін оңтайландыруға мүмкіндік береді қуандықтан На вас, Ерцин Форум.